Түркістан облысы ауыл шаруашылығы дамыған өңір. Өңірде өндірілген өнімнің 20% дәл осы салаға тиесілі. Осылайша түркістандық шаруалар 747 миллиард теңгенің тауарын әзірледі. Бұл өнімдер бүгін Агрофест Түркістан 2024 көрмесінде қойылды. Олардың арасында ауыл аманаты жобасы аясында құрылған кәсіпорындардың да өнімі бар. Түркістан қаласы керуен-сарай кешенінде ығы-жығы адам жәрмеңкеге келген жұрт арзан бағадағы көкөніс пен жеміс-жидекті ет өнімдерін ептеп емес көптеп алуға тырысты. Осы тауарлардың арасында ауыл аманаты жобасы арқылы жеңілдетілген несие алып кәсіп бастағандардың да өнімдері бар. Саламатсыздар ма? Бүгін мен жәрмеңкеге келдім. Базарға қарағанда мынау жақсы, арзан. И дәмі жақсы, ысталған екен, күшті екен дәмі. Қолдың майын алдым, ірімшіктерін алдым. Енді бағасы қаншаға түстің барлығы? Бағасы? Мен общий есептеген жоқ, мен бәрі жақсы, айтып, мен өзім көңілімнен шықты. Иә. Мысалы, мен базарда 1500 бір кейде қымызды мен сұраймын ғой. Алып жүрмін. Бұда 800-ден жақсы. Жәрмеңке аясында ауыл аманаты жобасы павильонына 30-ға жуық кәсіпкер келді. Мұнда азық-түліктен бөлек құрылыс материалдары да ұсынылған. Мәселен, жетісайлық Медеу Орынхожаев термопанель өнімін ала келіпті. Кәсіпкер бұл істі бастау үшін 7 миллион 500 мың теңге жеңілдетілген несие алған. Бүгінде елді мекен халқын жұмыспен қамтып, жылына 4000 шаршы метр өнім әзірлеп отыр. Термопанель қыста үйге жылу береді, жазда үйді салқын қылады, ыстық өткізбейді. Қазіргі таңда халықтар осы неге өтіп жатыр ғой. Бізде термопанельдің өнімдері мынау терезеге арналған нелері, мынау үйдің бұрыштарына, одан кейін мынау үйді қаптауға арналған заттар шығар осы. Пенопластан болады, мына беті мраморный крошкадан тастан болады. Медеу Орынхожаев секілді өңірдегі 3200-ден аса азамат ауыл аманатының игілігін көрді. Ол үшін бюджеттен 19 миллиард 800 миллион теңге бөлінген. Жеңілдетілген несие алғандардың 80%-ға жуығы мал шаруашылығын таңдапты. Егін шаруашылығын таңдағандарға 2,2 миллиард теңге бөлінген. Ал өз кәсібін ашуды жоспарлағандарға 819 миллион теңге бөлініпті. Жоба биыл да жалғасын таппақ. Бекітілген ережеге сәйкес бөлінген қаражаттың 40-50% ғана мал шаруашылығына бөліну керек, қалған бағыттарды қаржыландыру керек. Бұдан облысына биылғы жылға тағы да 11 миллиард қаржы бөлу көзделген. Ол бойынша тағы да былтырғындай 16 ауылдық округтен тағы да 64 ауылдық округтер былтыр қаржыландырылмаған басқа ауылдық округтерді іріктеп алып қаржыландыру жұмыстарын жүргіземіз. Орта есеппен 2000-нан аса адамды қаржыландырамыз деген жоспарымыз бар. Ауыл аманаты жобасы тұрғындар әлеуетін ғана арттырып қоймайды, өңірдің ауыл шаруашылығы саласын дамытуға да сеп болады. Мәселен, бағдарлама аясында облыста 16-та 4 гектар алаңға 328 жылжай құрылысы қаржыландырылды. Етті бағыттағы ірі қара малдың саны 5714 басқа, жылқылардың саны 2500 басқа, ұсақ мал 14286 басқа артқан. Нұрдәулет Сыздық, Медет Пірәлі, Дархан Балғынбек, Түркістан 24.